Саламатсыздар ма құрметті көрермендер, 388-ші сеп, 7-ші сынып, алгебра тамыры баспасы. Сызықтық теңдеуді y-тен kx плюс b түріне келтіріңдер делінген. Келтіріп көрейік біріншісі. X плюс y тең 2. Сонымен түрлендірейік. Y-ті x арқылы өрнектеуіміз керек демек. Сонда y тең болады. X-ті қарама-қарсы таңбамен ауыстырамыз. Минус x болады, және 2 бар. Қосу 2. 2 оң сан. Y-тен kx плюс b түрінде келтірдік. Бұнда k-мыз минус 1-ге тең болып тұр. Бұмыз плюс 2-ге тең болып тұр. Және үшіншісі 2x минус 3y тең 4. Сонымен y-ті өрнектейміз. Минус 3y. 2x минус 2x болсақ, және плюс 4 бар. Және y тең болады. Минус 3-ке бөліп жібереміз теңдіктің екі жағында. Бөлсек, минус 2x минус 3 плюс 4 бөлінген минус 3. Y тең болады. Минус пен минус плюсті береді. 3-тен 2x және плюсті минусқа берсек, минус, алдында плюс бар, минус болады. Минус 3-тен 4. Өрнектедік бізде k-мыз 3-тен 2-ге тең болып тұр. Бұмыз минус 3-тен 4-ге тең болып тұр. Тағы бүресін шарып көрейік. 4-сін шарайын. 7x минус 2y тең 10. Минус 2y. 7x-ті қарама-қарсы таңбамен ауыстырамыз. Минус 7x болады, және плюс 10 бар. Y тең болады. Минус 7x-ті бөлеміз минус 2-ге, және 10-ды да бөлеміз минус 2-ге. Сонда y тең болады. Минус пен минус плюсті береді. 2-ден 7x. 10-ды минус 2-ге бөлсек, минус 5 болады. Сонымен бізде k-мыз 2-ден 7x, және бұмыз минус 5-ге тең болып тұр. Немесе егер 10-дық бөлшек қайландырсақ тұлы, 7-ні 2-ге бөліп жіберсек, 3.5x минус 5. Осылай жазсақ тұлы, немесе аралық сан түрінде жазсақ тұлы. Қалған есептерді осылай шығарамыз. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.